Әділ судлауды әмелге асыру, пұқаралардың құқа меркеліктілерін қорғау барысында Нөкіс районалары әкімшілік суды тарапынан 2021 жылдың 6 ай дауамында бір қанша істер әмелге асырылды. Атап айтқанда, Нөкіс районалар ара әкімшілік суды тарапынан әкімшілік ұйымлар, пұқаралардың өзін-өзі басқару ұйымлары, һәм де олардың лауазымды шахсларының қарарлары, hareketler yüzünden jami 449 is körülgen bolup, sonundan 279 is boyunca pukaralardın murajatlı kanatlandırılıp, buzulgan hukuklar tiklendi. 143 is boyunca usunulgan talaplar tikarsız bolgalığı sebeple arzalar kanatlandırılmasından kaldırıldı. 7 is boyunca dava arza körülmesinden kaldırıldı. 20 is öndüristen kıskarttırıldı. Көріп тамамланған істерді жеке жауапкер сипатында қатынастырылған әкімшілік органдар кесімінде алып қарайтын болса, 165 іс бойынша жергілікті әкімдіктер, 214 іс бойынша Финанс министрлігі жанындағы бюджеттен тысқары пенсия қорының район қала бөлімдері, 6 іс бойынша мемлекеттік қызметтер орайлары, 12 іс бойынша мемлекеттік салық комитет органдары, 11 іс бойынша мемлекеттік кадастр мекемелері, 18 іс бойынша бас прокуратура жанындағы мәжбүрі орындау бюросы қала район бөлімдері, 2 іс бойынша ішкі істер органдары, 1 іс бойынша монополияға қарсы күресу комитетіне, 1 іс бойынша бәндлік әмінет қатынастықлар министрлігі, 1 іс бойынша құрылыс министрлігі, 1 іс бойынша денсаулықты Сақлау министрлігі һәм де 5 іс бойынша басқа органның қарарлары һәм де олардың лауазымды шахсларының харекетлері ямаса олардың харекетсіздігі үстінен шағым арзалар тикарында көріп шығылды. Көріп тамамланған істердің 205 іс, яғни 45.6% істер көшпелі суд мәжілістерінде болып өтті. Суд іскерлігіне заманауи технологияларды енгізілу нәтижесінде 64 іс, яғни 14.2% істер пұқаралар судқа келместен видеоконференц байланыс режимінде суд мәжілістері алып барылды. Жол қойылған заң бұзушылықтардың жағдайларды сапластыру, алдағы уақытлары болдырмау мақсатында 147 айрықша ұйғарулар шығарылып, тиісті ұйымдарға орындау үшін жіберілді. Осы жерде бір нәрсені айтып өту шарт, 2021 жылдың 6 ай дауамында жергілікті хакимият органдары қарарлары һәм олардың лауазым шахсларының харекет ямаса харекетсіздігі үстінен берілген арзалар менен байланысты 165 іс сотта көріліп, соңынан 67 іс арзалары қанатландырылған. Нөкіс районалары әкімшілік суды тарапынан халықтың құқы мәдениетін асыру, құқықбұзарлықтың алдын алу мақсатында қарқана, мекеме, шөлкімлер һәм де оқу орындарында жәмі 170 мәртебе баянатлар қылынып, ұшырасулар һәм сөйлесулер өткерілді. Қалаба хабар құралдарында ұлыма 54 мәрте шығып, соңынан телевидениеде 19 мәртебе көрсетулер, радиода 2 мәртебе естірілуші өкімлестірілді. Газета һәм журналдарда 3, һәм де веб-сайт һәм басқа да қалаба хабар құралдарында 35 мәрте мақалалар жарияланды. Нөкіс районалар аралық әкімшілік суды тарапынан 2021 жылдың 6 ай дауамында физикалық һәм юридикалық шахсларды көшпелі һәм суд ғимаратларында өткерілген жеке қабылдауда жәмі 116 пұқара қабыл етілген болып, соңынан өткерілген жеке қабылдауда 42 мұражат көшпелі һәм де 74 мұражат тікелей суд ғимаратында қабыл етілді. Бұндан былай Нөкіс районалары әкімшілік суды тарапынан һәрбір пұқаралардың келген мұражатлары Нұзам шеңберінде үйреніліп, һәр бір іс бойынша мұқиятлық бінен істердің алынып барлығына, һәм де һәр бір пұқараның нұзамлы мәпілерін, һәм де іспілермелердің нұзамлы мәпілерін қорғауда өз үлесін қосып барады.